Şoya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. El ma tahurun. La yunacisu şey'un. Su uzundan uzu şista. Anı bir nide pişirata almay. Birinciden nerse soğun su. Elbette sunu ayırır işin. Ma ellerinde akıl kere tügül. Su sok da tügül. Şulpa da tügül. Süt de tügül. Su su indi ol. Hem indi bizim şuşu suğumuzga түрлі жисім, түрлі әйбір қушыларға мүмкін. Хәм шушы суға қушыла тұрған әйбір, ол енді екі түркімге, екі түрге бөлінді. Бірінші түрі пішірақ, екіншісі пішірақ түгін. Нәрсе ол пішірақ? Нәрсе соңы пішірақ әйбірлер? Барлық нәжіс деп аталған әйбір, нәжіс болған әйбір. Бұл енді пішірақ бола. Мәселен, тезек, сидік кімі әйбірлер, бұлар енді нәжіс, хәм бұлар пішірақ әйбірлер. А екіншісі енді шиста нәрселер. Мәселен, яфрак мол, туза мол, пияз мол, кием мол, хәм башқасы, хәм башқасы, бұлар енді балшып мол, бұлар енді чиста әйберлер. Мәселен, сенің суың бар екен, сен мәселен, тәхәрәт аларға жинасың дей. Хәм сенің суыңа қушыла яфрак түші. Бұл чиста ма? Әйе, чиста. Я енді алмалар келіп түші суыңа. Я енді болмаса тузан куна, балшық келіп түші, хәм башқасы, хәм башқасы, хәм бұл су, хәтті түсін, исін, тәмін өзгәртсе де, шиста болып қала, шуы уақытқа қадар, қошан сенің су деп атай аласың. Хәм екінші мәселе, бұл енді нәжіс мәселе, пішырақ әйбірлер білен құшылғанда су. Хәм су пішырақ жесін білен құшылса дағын, әгер ол түсін, тәмін, хәм исін өзгәртмәсе, бұл су шиста болып қала. Ләкін енді әгер исін, яйынды тәмін, яйынды түсін өзгәртсе, нәжіс қошылғаннан соң, пішырақ нәрсе қошылғаннан соң. Яғни бұл шиста су болмайынды.